қайырлы күн достар каналыма қош келдіңіздер бүгін сіздерге өзбек асқанасынан өте дәмді әр жеңіл жасалынатын үй жағдайында шорпа дайындайтын боламыз көріп тұрғандарыңыздай өте әдемі дәмі де бір ерекшелігі болады видеоны соңына дейін қараңыздар сіздермен арияна ең алдымен қазанымызға суық суымызды құйып үстіне етімізді салып жақсылап бір жарым сағаттай пісіріп аламыз бұл жерде мен қолданылған етім қабырға еті болды кез келген еттің түрін қолдана берсеңіздер болады және де дәміне қарай тұзын салып бетін жауып қайнағанға дейін күтеміз бетіне осынды көбіктер шығады міндетті түрде көбігін алып тастаймыз етіміз жақсылап жарты сағаттай қайнағаннан кейін үстіне пиязымызды саламыз және де бір араластырып үстін жабамыз қақпақпен үстін жауып он минуттай қайнатамыз тағы да он минут өткеннен кейін дәміне қарай дәмдеуіштерді де қоссаңыздар болады өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша бұл жерде мен қара бұрыш және де етке арналған дәмдеуішті қолдандым жақсылап етіміз қайнады жақсылап етіміз пісіп жатыр енді осынан үстіне бір үлкенірек сәбізімізді осылай үлкенде қылып турап және де бір қызанағымызды саламыз міндетті түрде үстін жауып тағы да бір 10-15 минутта қайнадамыз. қайнатамыз етімізді шамамен бір жарым сағаттай пісіріп алдым енді етімізді жеке алып жақсылап суытып үлкендеу алып тураймыз енді осы қайнап жатқан сорпамыздың яғни шорпамыздың үстіне тәтті болгар бұрышымызды салып тағы да бір жақсылап араластырамыз және де үлкендеу қылып туралған картошкамызды да картопымызды да салып жақсылап араластырамыз бұл шорпада яғни біздің сорпамызда біздің ең ерекшелігі барлық көкөністер үлкен болып туралады және де бірден етімізді салып жақсылап картошкамызбен барлық көкөністерімізді жақсылап піскенге дейін қайнатып аламыз бұл жерде ең соңында картошка мен болгар бұрышы тәтті бұрышымыз салынады және де картошкамыз піскенге дейін қайнатамыз достар міндетті түрде осы рецепт бойынша жасап көріңіздер шорпаларыңыз өте дәмді болып шығады менің отбасыма сөзсіз ұнады және де сіздердің де отбасыларыңызға ұнайды деген сенімдемін өте дәмді әрі жеңіл рецепттердің бірі сіздерге де жасап көруге кеңес беремін сіздермен болған ариана мені видеоларымды жоғалтып алмас үшін менің каналыма тіркелуді лайк басуды пікір қалдыруды ұмытпаңыздар осы рецепт бойынша жасап көріңіздер еш өкінбейсіздер және де отбасыларыңызға сөзсіз ұнайды деген сенімдемін келесі кездескенше сау болыңыздар